Екібастұздағы жылу энергия орталығында жұмысшы қаза тапты. Белгілі болғаны, 39 жастағы азамат ыстық суға күйіп қалған. Қазандық агрегатында ақау шыққан байқаған ауысым басшысы қысым өлшегіш құралды тексере бастайды. Дәл сол уақытта құбыр жарылып, қайнап тұрған су атқылаған. Әріптестері жарты сағат уақыт өткен соң ғана барып, өне бойы күйіп қалған жұмысшының денесін тапқан. Жедел жәрдем шақыртылғанмен дәрігерлер аман алып қала алмады. Арнайы тергеу комиссиясы құрылып жатыр. Ол заңмен еңбек кодексімен 10 күн, 10 жұмыс күн тергеу жұмысын жүргізеді. Тергеу жұмыстары бойынша жазатайым оқиғаның не себепті мән-жайын барлығы белгілі болады. Қазіргі таңда біз айта алмаймыз алдын ала. Тергеу аяқталғаннан кейін, егер кінәлі адамдар болса, жауапқа тартылады.